Бәріне сәлем, бұл мен Қызық ТВ, сендердің сүйікті арналарын қайтадан сендерге оралды. Мен бүгін өзім ескі үйіме келдім, көріп тұрғандарындай. Және мен бұл жерде бір қызық нәрсе, достар, қараңдар, тыңдаңдар қазір. Мынаны көрдіңдер ме? Естіңдер ме? Ол жерде біреу бар сияқты. Кіреміз ба, достар? Мен білмеймін. Давай. Мә, достар, мынау. Мынау не деген жер? Түсінбедім. Қараңдар, потолоктан су ағып жатыр. Лава қандай суық жер, достар. Тұрғындарға қауіпті бұл жерде. Жауып тастайық одан. Достар, көрдіңдер ме, бұл жерде кішігірім паркур, және ана жерде анау железный блокқа кіл қою қажет сияқты. Ну-ка, давай кішкене әрі берді көрейік, мүмкін қазір бірдеңе табамыз. Достар, қараңдар, мен таптым кілтті. Бірақ керек жоқ, достар, шын айтсам. Мына паркурға чё-то кіргім келмейді менің ойымша. Бірақ, достар, маған өте қызық болып тұр, не бар екен ол жерде. Кирканы лақтыра салайық одан да. О, достар, менде. Көрдіңдер ме? Ой, жоқ, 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 мен жақында өліп бастаймын. Достар, мен кішкене әрі бері жүрдім. Осы алманы жеп алу үшін. Енді қорықпаймыз біз. Опа! Ой, қауіпті паркур. Мен үйіме барып алманы алып келдім. Опа! Біз келдік, достар. Ой, чё-то мен ойымша идея маған онша емес нәрсені айтып тұр. Достар, мен үйіме барып келдім. Енді қаруым бар. Өйткені ол жерде біреулердің жағымсыз бетін көрдім. Ну чё, кілтті қояйықмыз ба, достар? Мәссаған. Достар, мыналар кімдер? Мәссаған, достар. Достар, мен чё-то түсінбедім. Бұл ұрыларды мен естідім. Олар қорқып кетті, менде қылыш болғандықтан. Өздерінде ештеңе жоқ. Ой, бұлай жасауға тура келеді. Қандай амал бар менде тағы? Нағыз нуб деген осы, достар. Кеттік, ол жерде алмаздарды, ол ұрылар көп алмаздар ұрлаған. Сол алмаздардың бәрі сонда екен, достар. Ал біз тұрғындармен неге әрқашан ойладық, неге сөйтіп әрқашан бізде алмаздарымыз осы складтан жоқ болады. Олар барлық уақыт осы жерде ғой тығылыпты. Опа. Жарайды. Қанша менде? Ой, жарайды, достар. Мен қазір бұның бәрін жинап алайын. Қорықпаңдар, достар, мен ұры емеспін. Мен бұның бәрін өзіме алып кетпеймін. Мен бұның бәрін тұрғындарға қайтарам. Тұрғындарға қайтарам. Біразын өзіме қалдырам. Жай алмазды қалдырам. Ну вот, қазір сендердің көзінше даже мен алмазға оны жасаймын. Вот, мен 18 алмаз аламын. Қалған блоктардың бәрін мен складқа қайтарам. Сонымен мен сендермен қоштасамын. Бәріне сау бол, достар. Бұл мен сендермен Қызық ТВ болған. Бәріне сау бол. Ой, қалай бұл жерде қорқынышты біраз.